сондай ақ асқар мамин Дин, нидерландының жетекші компания өкілдерімен агроөнеркәсіп кешенін дамыту мәселелерін талқылады тараптар саладағы ынтымақты дамыту келешегін оның ішінде қазақстанның жылыжай кешендерін тұқым шаруашылығын және ауыл шаруашылығының басқа да секторларын дамыту және инновациялық технологияларды енгізу тетіктерін талқылады келіссөз қорытындысы бойынша жеміс көкөніс шаруашылығы мен картоп өндірісін өсімдіктерді биологиялық қорғау құралдарын дамыту жылыжай кешендерін салу түркістан облысында демонстр... Трансалық станция мен жоғары технологиялық зерттеу орталығын салу бойынша бірлескен жобаларды іске асыру көздейтін келісімдерге қол қойылды аталған жобалар бойынша экономикаға салынған инвестициялардың жалпы сомасы 100 миллиард теңгеден асады